Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің зертханалық жұмысымыз құбырдың оқшаулаушы материалдарының жылу өткізгіш коэффициентін анықтау. Яғни төртінші зертханалық жұмыс құбырдың оқшаулаушы материалдарының жылу өткізгіш коэффициентін анықтау. Жұмыстың мақсаты шексіз цилиндрлік қабаты әдісімен, құбыр әдісімен, жылу өткізгіш коэффициентін анықтаудың практикалық дағдыларын алу. Бірінші, қысқаша теориялық мәліметтер. Коэффициент лямбда жылу өткізгіш коэффициентінің атына ие. Жылу өткізгіш коэффициенті заттың жылу физикалық сипаттамасы, заттың жылу өткізгіш қабілетін сипаттайды. Әртүрлі заттар үшін жылу өткізгіш коэффициенті лямбда әртүрлі және құрылымына, тығыздығына, ылғалдылығына, қысымына және температурасына тәуелді болып табылады. Бұл жағдайлар анықтамалық кестелерді пайдалану кезінде ескертілуі керек. Стационарлық режим кезінде жылу өткізгіштігінің коэффициентін анықтаудың бірнеше эксперименттік әдістері бар. Оларға мыналар жатады. Бірінші, жазық қабат әдісі. Екінші, шексіз цилиндрлік қабат әдісі. Үшінші, электр жылу ұқсастығы әдісі. Берілген жұмыста шексіз цилиндрлік қабат әдісі қолданылады. Мұндай жағдайда зерттелетін материалдың үлгісіне цилиндрлік іші қуыс құбырлардың түрі берілген. Жылу өткізгіш қазандық ішінде жылу өткізу қазандық ішінде орналасқан көзден іске асырылады. Есептеу формуласы келесі түрге ие. Яғни лямбданың жинағы қазандықтың жылу өткізу ішіндегі орналасқан іске асыратын көзі болып табылады. Мұндағы Q бұл жылу ағыны, оның өлшем бірлігі ватт. L үлгінің ұзындығы, өлшем бірлігі метр болып табылады. D1 және D2 соған сәйкес үлгінің ішкі және сыртқы диаметрлері. Оның өлшем бірлігі метр болып табылады. T1 және T2 үлгінің ішкі және сыртқы температураларының мәндері, өлшем бірлігі градус Цельсий. Жылу өткізгіш коэффициенті температураның өзгеруімен қоса өзгеруі мүмкін екеніне назар аударыңыздар. Жоғарыда баяндалған әдіс үлгінің үстіңгі беттеріндегі температуралардың орта арифметикалық мәніне сәйкес келетін осы коэффициентінің мәнін анықтайды. Зертханалық жұмыстың орындалу тәртібі. Зертханалық жұмысты орындауға оқытушының қатысуымен ғана кірісу. Сызғыштың көмегімен оқшаулағыш материал үлгісінің сыртқы диаметрін өлшеу. Алынған нәтижелерді 4.1 кестеге салу. А1 және А2 автоматтық ажыратқыштарын қосу қалпына ауыстыру. Жұмыстық сұйықтықты жылыту. Электрондық термометрдің көмегімен жұмыстық сұйықтықтың 40 градус Цельсий температурасы кезінде оқшаулауыш материал үлгісінің сыртқы үстіңгі бетінің температурасын өлшеу. Алынған нәтижелерді 4.1 кестесіне жазу. Сұйықтықтың 50, 60, 70 және 80 градус Цельсий температуралары кезінде өлшеуді қайталау. Алынған нәтижелерді кестеге салу. Жазу. А1 және А2 автоматтық ажыратқыштарын
сөндіру қалпына ауыстыру. 4:1 формуласын пайдалана отырып, оқшаулауыш материалдың сыртқы үстіңгі бетінің әртүрлі температуралары кезінде жылу өткізгіштік коэффициенттерін есептеуді жүргізу. Алынған нәтижелерді 4:1 кестесіне салу. Оқшаулауыш материалдың сыртқы үстіңгі бетінің температурасына жылу өткізгіштік коэффициенті тәуелділігін графигін кестесін құру. Бізде төменде 4:1 кестесі өлшеулер мен есептеулердің нәтижелері жазылуы керек. Жұмыс туралы есептің мазмұны. Жұмыс туралы есеп келесілерден тұруы керек. Жұмыстың атауы және мақсаты. Оқшаулауыш материалдың сыртқы үстіңгі бетінің жылу өткізгіштік коэффициентін эксперименттік анықтау әдісімен қысқаша сипаттамасы, өлшеулер мен есептеулердің нәтижелері, лямбда тең F от T тәуелділігі кестесі салынады. Бақылау сұрақтары. Бірінші, қатты, сұйық және газ тәрізді заттар үшін жылу өткізгіштік жолымен жылу берудің физикалық көрінісі қандай? Температуралық өріс, орнатылған және орнатылмаған жылу режимдері, изотермиялық үстіңгі бет режимдері, изотермиялық үстіңгі бет, температуралық градиент және жылу ағымы нені білдіреді? Жылу беру коэффициенті ұғымын құрыңыз. АЖ жүйесіндегі бірттік жүйелер жүйесіндегі оның өлшемділігін көрсетіңіз. Әртүрлі материалдардың жылу өткізу коэффициентін салыстырмалы бағалау. Заттың керектілігіне жылу өткізу коэффициенті қалай тәуелді? Жылу өткізу коэффициентінің физикалық мағынасы қандай? Материалдың физикалық сипаттамаларына жылу өткізу коэффициентінің тәуелділігі қандай материалдар жылу оқшаулауыш деп аталады? Зертханалық жұмыста пайдаланылатын лямбда анықтау әдісін мәнін сипаттаңыз. Ұсынылған әдебиеттер тізімі берілген. Осы зертханалық жұмысты жасайсыздар. Жасағаннан кейін қорғауға келесіздер. Қорғауда бақылау сұрақтарына жауап бересіздер және жұмыстың барысын, атауын, мақсатын, міндет қалай орындалғанын, қалай жасағандарыңызды түсіндіріп айтасыздар. Сонымен қатар қосымша сұрақтар да болады. Әзірге сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.